Әлеуметтік желі ұрылардың ең пайдалы құралына айналды. Ішкі істер министрлігі осылай деп дабыл қағуда. Ұрылар алдымен жүрген тұрғанын желге жүктеп отыратын азаматтарды бақылауға алады. Қай уақытта қайда барады, үйінде қандай бағалы зат бар екенін пәтер иесі өзі-ақ айтып береді. Кейін әлеуметтік желі арқылы пәтер иесінің жұмысқа кеткенін, не өзге жаққа жол жүріп кеткенін білген баукеспелер еш кедергісіз үйлерін тонап кетеді. Жалпы статистикаға сүйенсек, соңғы уақытта пәтер ұрлығы едәуір азайды. Бұған бейне бақылау камераларының, терезелерге темір торлардың бұзуы, қиын құлыптардың көп орнатылуы себеп дейді мамандар. Өткен аптада ел бойынша пәтер деп аталатын алдын алу шарасы ұйымдастырылды. Нәтижесінде 238 пәтер ұрлығы ашылды. 294 ұры қылмыстық жауапқа тартылып, 22 қылмыстық топ әшкереленді. Мұндай алдын алу шаралары тұрақты түрде өткізіліп тұрады.